Жалағашта басқару қызметін модельдеу тақырыбында әдістемелік тәжірибелік семинар болды. Өрлеу біліктілікті арттыру орталығымен Әл-Фараби атындағы 201-ші мектеп-лицейінің ұйымдастыруымен өткен жиынға 50-ге жуық аймақ педагогтары қатысты. Әл-Фараби атындағы нөмір 201-ші мектеп-лицейде 900-ден астам бала оқиды. Жаңашылды қамтылған ұжым білім жүйесіне роботтарды қолдану тәсілдерін меңгеріп жатыр. Осы орайда семинарға қатысушыларға екі робот таныстырылды. Біріншісі жасанды интеллектке негізделген, екіншісі арнайы пульт арқылы басқарылатын ақылды ит. Біздің өңірде бұрын-соңды болмаған роботтарды алып келіп, 250 миллионға Қазақстан халқына қорынан қаржыландырылған екен. Сол қордың ақшасынан 28 оқу кабинеттерін, шеберханаларды, спорт залдарды жабдықтаған. Бүгінгі іс-шара осы мұғалімдердің курстан кейінгі қолдау мақсатында ұйымдастырылған болатын. Биылғы жылы осы екінші облыстық үлкен семинар, біріншісі Жаңақорған ауданында өткен болатын. Семинарға қатысушылар мектептегі үйірмелердің жұмысымен танысып, көрмені тамашалады, шеберлік сабағына қатысып, өзара тәжірибе алмасты. Азамат Әуесхан, Бауыржан Қожамұратов, Еркебұлан Шаукенбаев, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.